Иттің де түр түрі бар, бірақ ақшта тұрғындар доңыз деп атап кеткен иттің тұрпаты өзгеше. Оның сырт бейнесі расында да талпақ танаудан алмайды. Бұл салпаң құлақты есі басқа ұяластармен орманда қаңғып жүрген жерінен тауып алған. Мал дәрігері оның бірнеше қабырғасының жоқ екендігін, омыртқасымен буындарында кемшіліктер барын анықтады. Осы кемістіктерден иттің ішкі мүшелерінің дамуы тежеліп, жартылай доңызға ұқсап қалыптасқан.